осы ортада күнделікті кездесіп жүрсе де, мүмкіндік бере ма Наргиза Мерейге, бермей ма, таныстық жалғаса ма, жоқ па? Сіздерді ортадан күтеміз, келіңіздер. Мерей. Ал, қош келдіңіздер, жайғасыңыздар, дұрыстап отырып алыңыздар. Ұзақ әңгіме болайын деп тұр, дайындалып отырыңыздар. Мүмкіндік бере ма сізге Мерей, бермей ма? Әндеріңіз қандай болады, махаббат туралы ма, жоқ қоштасу туралы ма? Жарнамадан кейін білетін боласыздар. Эфирде бір болайық жобасы біз жалғастырамыз. Ортада Мерей, Наргиза, өткен аптада көп талқыланған, YouTube желісінде көп қаралымға ие болған шығарылымның кейіпкерлері. Сіздердің жаңалықтарыңызды білгіміз келеді. Енді біз жаңалықты. Көңілкелеріңіз қалай? Демалыста бір жерге бардыңыздар ма? Кездесулер болды. Жақсы кездесулер болды. Бір емес үш кездесу болды. Керемет. Сол жақсы бір жаңалықтар болды. Нақтырақ айтатын болсаңыз. Сол эфирден шыққан күні, енді ойда түк жоқ, кім Наргиз үйіне кетті, мен өзім үйіме бардым дегендей, содан кейін кешкісін кездесуге шығу керек болдық. Сол кезде, Наргизді үйінен алып кетуге барған кезде, анасы шығып қалды. Ол былай болды негізінде, ана ханым. Сосын сый. Таныстық болды ма? Негізінде былай болды. Үйге барам. Бәр енді қуанып отыр, ол мен үшін енді. Мама айтты, мен Мерей келеді деп айттым. Мен шығам, мен көрем. Көрім керекпін мен дейді. Сосын мен жарайды деймін, сосын Мерей звондайды, мен келдім деймін. Сосын мама, Мерей келді шығасың десем. Жоқ, мен қалай шығам, мен қазір не деп айтамын дейді. Сосын далаға шығам, Мерей тұр гүлмен. Мама шықпайтын болды, осылай-осылай десем. Жарайды, онда мамаңа наны гүлді апарып бер деймін. Сосын мама мені саған Мерей гүлап келді десем, ой-ой, жарайды шығай. Шығып, біраз танысып, бірін көрісіп дегенде, сөйтіп таныстық анаммен. Сол көріп мен аяқ астынан солай сондай жағдай болды. Сол мамасын көріп, мамасына ұқсамайды екен деп. Ұқсамайды ма? Ұқсамайды екен қатты. Сол көріп танысып, қызын аманат етіп алып кеттік. Сонымен аманат етіп апарып тастадық. Жоқ, сіздер неге көңілсіз отырсыздар жаңа жарнама кезде? Або? Наргиз, сіздің үміткеріңіз, я, жұбыңыз емес қой, сіз бәрінен бұрын. Жоқ, енді толқып отырда бұлар кәдімгідей. Жаңа жарнама кезде тым жақсы әңгіме айтып, не болады, қалай болады деп отырдыңыздар? Уайымдап қалдыңыздар ма, не болды сонымен? Жақсы болды ма таныстық жалпы анасымен? Жақсы. Жақсы, анасы өте жылы жүзді кісі екен, күлімсіреп, қарсы алып, күлімсіреп шығарып салды. Танысқаныма қуаныштымын. Өзіміз шығып, кешке серуен дейді ғой, жүріп қайттық. Ары бері жүріп, үш күн жүріп, бірде бір суретке де түспеппіз. Шүгірім, бірақ видео бар деп айтып жатыр. Бір видео түсіргеміз. Бар болса көрсетіңіздерші, бізге де қызық, көрейік бірге. Болтаған жоқ. Болғаны ма? Я бол. Алтайды шақыра салмандыр ма, түріп көрекен ол бәрін? Енді қаз сұрақ туындайтын шығар, неге костюм шалбар Мереге баған, не алып, сен көлікке бағансың деген. Сөйтсе? Мен өзім кеше сіңілім туылған күні болды. Ааа. Айтпақты. Иә, сіңілім туылған күні болды, кеше сол отырыста болған болатын. Сол отырыстан шығып атқан кезде Мерей звондады, кездесейік деп. Сол кезде келген болатынмын. Мен өзім кішігірім съемкалар ары бері жүргенбіз. Сол моменттен костюм шалбармен жүріп қалдым. Кейін Наргизамен кездесейік деп шештік те, туған күнінен келіп қалды. Екеуміз бір классика киініп алыппыз бірдей. Сонымен кездесіп, біраз жүріп қайттық. Содан кейін сіңілісімен танысып тоже туған күнге алып, сіңілісін неге шығарып салдық? Бірге үйлерін алып кеттік те енді.
Барлығы енді қазір айтып жатыр, YouTube желісінде тікелей эфирде болып жатыр ғой. Комментарий қалдырып жатыр екен, пікірлерді Мерей не деген пысық, анасымен де танысты, сіңілісімен де танысты деп. Наргизамен таныстырған жоқсыз ба ешкімді, сіздің жақтан? Жоқ, әлі таныстырған жоқпын. Енді алда жақсы болып жатса, енді Алла қаласа. Бізге басқа нәрсе қызықта, сіздер енді былай, сізбен Мерей біз әріптеспіз, е? Бір жерде бір жобада жұмыс жасап жатырмыз. Наргиза біздің қатысушымыз, үшінші маусымда отырды, төртінші маусымда қосылды бізде, бізге. Арасында сіздер араласып тұрдыңыздар, дос болып жүрдіңіздер, енді үлкен бір қадам жасап жатыстыр ғой, махаббатқа былайша айтқанда, таныстыққа. Сол әңгімелеріңіз қалай болды, маған сол қызық болып тұрды, не туралы сөйлестіңіздер, сол түсірілім біткеннен кейін қалай болды ары қарай? Шынды айтсам, мен өз басым бір іштей қатты толқып жүрген кезім болды. Бұл қадамға келудің өзі бір үлкен бір жауапкершілік болды мен үшін. Мен бұндай ұсыныс өмірімде жасап көрмегем. Халық алдында, 18 миллион халық алдында отырып, өзіме деген бір, бірақ үстімнен бір ауыр жүк түскендей болды. Қатты қуандым. Бір-бірімізбен көріп, бұл кісінің кішкене жүзіне жылулықты көрген кезде өзімде қуандым. Сондай қуанышты жағдайлар болды. Сізге деген сезімді байқадыңыз ба Наргизаның тарапынан? Ну, көрінеді ғой енді, көз жібермейді. Жүрек ше? Жүрек, әрине. Иә? Наргиза? Жүрек алдамайды. Мерей келген кезде алдында бір тосын сый жасадық қой сіз үшін. Сіз қоймадыңыз, Мерей ма деп қатты күттіңіз. Шындығыңызды айтыңызшы, алдынан бері сізге Мерей ұнап жүрді ма, не себептен сол ер азаматтың есімін атап өттіңіз бірнеше рет? Енді үшінші маусымда отырдым, соңына қарай келдім. Ол кезде біз бүйтіп, қазір осындай болады деп ойлаған жоқпын, мүлдем бір дос ретінде әшейін сәлеміміз түзу болып солай жүрген. Сөйтіп үшінші маусым енді көрдіңіздер қалай аяқталған, содан кейін жазып жүрді бұл кісі, жазғанымды сәлем, қалайсың, не істей аласың, не қаласың дегенде, сол кезде ответ қайтарып сөйтіп жүрдік. Енді жасырмаймын, иә, енді қыз баласы болғаннан кейін енді болады бір ұнату сезім, бір енді болады әрине. Сондай болды. Сол бір белгілі себептермен сөйлеспей кеттік мүлдем. Да. Қандай себеп болды? Ұрыс-керіс емес пе әйтеуір? Атам өмірден озғаннан кейін. Кешірім сұраймын. Сол кезде сөйлеспей кеткен болдымыз. Одан кейін төртінші маусым басталған кезде, содан кейін уже сөйлесе бастадық. Кішкене өз өзім келгеннен кейін. Негізі бірақ байқап жүрдіңіз ба Мерей жақтан? Иә, байқап жүрген болатын. Сіздің жеміс жидекті жақсы көретініңізді мысалы қайдан біледі? Мен өмір айтатын, мен жеміс жидектерді жақсы көремін, мынандай жақсы көремін деп. Содан кейін бұл кісі маған келмей тұрып, өзінше қалтасынан алмасын шығарып беріп, бүйтіп сен жүретін. Керемет. Енді қазір жоқ, негізі көстемесін, әпәден болып екеулеріңіз отырсыздар, Алла бұйырса енді таныстықтарыңыз жалғасын табатын шығар деген ойдамыз, сондай үміттеміз. Дегенмен енді осы жобаға келген қыздар болсын, жігіттер болсын, өздерін таңдап келетін үміткерлерге қандай да бір талаптарын қойып жатады. Мысалы, мен ер азаматтың мынандай болғанын қалаймын, я болмаса мен орамал тақпаймын, мен жұмысқа шыққым келеді деген сияқты. Енді Мерейді біз үміткер деп қабылдап отырмыз ғой, сізде мүмкін айтарын талаптарыңыз бар шығар. Мен сұрақ қойғым келеді Мерейге. Иә. Мерей, өзің де білесің, мен өнер жолында жүргенімді. Кішкене дауыстарыңызды шығарсаңыздар, дым естілмейді. Өнер жолында жүргенімді білесің өзің. Өнерге, менің өнеріме қарсы болмайсың ба, тойға шықсам дегенде, тойларға шығып жүрсем. Именно. Енді әншілік жағынан да, би жағынан да дегенде, тойда жүргізетінін білесің. Соларға қарсы емессің ба, қарсы болмайсың ба жалпы? Жалпы, мен қыз баласының жұмыс істеуіне қарсы емеспін негізі. Бір үйге отырғызып қою деген нәрсеге мен аса қатты қарсылық білдірмеймін. Өйткені мен анамда жұмыс жасайды. Анам өзі медбике. Сондықтан мен қыз баласының жұмыс істеуіне қарсы емеспін. Бірақ қыз баласының өнерде жүргенін мен құптамаймын.
Не үшін? Өйткені, мен өзім өнер жолында жүрген адам болғандықтан, бір үйге бір өнерпаз жетеді деймін. Және де қыз баласын өнерде жүргеніне қарсылығым неліктен. Өйткені қыз баласы көпшіліктің көзіне түседі. Көпшіліктің көзіне түскендіктен қызғаныш пайда болады. Қалайда болсын, ол сен әйеліңе сенбе, сен там қызың болсын, кім болсын, сен сенбе, бірақ сен қызың жанында бір бөтен еркек сөйлесіп тұрған көрсең, бөтен еркектің көз түседі. Сол себептен мен өз басым өнерге қыз баласы жүргенін мен қатты құптамаймын. Сіздерде бәрі жақсы ма деп едім, ең алғашқы мәселе шықты. Алдында да ботаға Жандос қоя келген кезде түбегейлі қарсымын деп ой білдірген кезде Наргиза ең бірінші микрофонды алып, жоқ, олай болмайды. Енді өзіңіздің басыңызға келіп түскен мәселе болды, Наргиза, қарсымын дейді. Енді қалайтсам екен, мен өзім осыны бала кішкентайымнан армандаған болатын, әнші болу, актриса болу. Мен айтпайым, что қазір, дәл қазір халықтың алдына бетіп шығам деп. Мен өзім жеке бір студиямды ашқым келеді. Би студиясын, өнер студиясын ашқым келеді. Со мен артай дамытқым келеді, өзімді көрсеткім келеді дегенде. Енді білмеймін, не үшін бірге жүрсек те болады мысалға. Бірге жүріп тойларда болмаса, бірге выступать етіп дегенде. Солай бірге жүрсек. Қалай қарайсың, Мерей? Қалай қарайсың? Би студиясын ашуға там мектеп деген сияқты болады ғой енді. Өзінің студиясын, там өзінің би билейтін балапандары болса, мен оған қарсы емеспін. Бірақ именно сол сферамен тойға шығуға мен қарсымын. Сіз той жүргізесіз ғой? Иә, той жүргізем. Ән айтасыз. Енді білмеймін. Түнде жасайтын жұмыс қой, ол 5-6 сағат кәдімгідей елдің алдында. Енді өзім қанша жыл осы сферада жүрмін, мысалы 8 жылдай болып қалды ғой, өзім үйреніп қалғам осыған. Халықтың алдында жүру, өзімді көрсету, бар немді, бойымдағы талантымды көрсеткім келеді халыққа. Білмеймін, не үшін қарсы болатқан. Ол кісі өзі де өнер жолында жүрді. Сіздің алдындағы арақатынасыңызға да бір кері әсерін тигізіп еді ғой. Алдындағы жүрген жігітіңізде қарсы болатын, қызғаныш деген болатын. Басыңыздан өткен нәрсе ғой, мүмкін басқа ойланып көрерсіз. Ол кезде Анна хан былай болған. Ол кісі де, мысалға мен ол кісі мен де тойға шығатын жалпы. Ол кісі той жүргізіп жатқанда мен мына жағында биші қыздарым шығаратын, өзім әнін айтатын, ұзататын дегендей. Одан кейін біраз уақыт салғаннан кейін ол кісі мүлдем қарсы болды, шықпайсың, болды, осыдан кейін тоқтатасың. Мен өзім жұмыс істеймін, өзім осылай тойды өзім ақ жүргізем деген. Одан кейін сондай бір белгілі жағдай болған еді, айырылысып кеткен болатын. Ал енді қазір де Мерей айтып отыр ғой, басқа дүниемен айналса айналсын өнерге қатысты, бірақ нақты айтатын болсақ, тойда жүргеніңізге түбегейлі қарсы ол. Қасында жүрсін, жүрмесін. Түнде жүру. Түнде, енді түнгі жұмыс қой, енді жасыратыны жоқ. Той түнде бітеді ғой. Қыз ұзату болса 12-ге дейін, басқа той болса ол 2-3-ке дейін жалғасады кейде. Білесіз ғой енді оның бәрін. Анна ханым, енді ойланатындай, мен ойлану керек негізі бұл жерде. Енді тойсыз мен айтпаймын, ойбай мен тойсыз өмір сүре алмаймын деп. Жіберсе де, жібермесе де, мен бірге жүргім келеді да бұл кісімен. Енді екі пікірді, екі ойды тыңдадық. Бота микрофон өзіңізде екен, өзіңізге таныс тақырып. Сізге пікір айтқан еді, сіз айтсаңыз болады. Мен қуанып едім осы екі жұпқа негізі. Өйткені Мерей сөз салған кезде өнер адамы ғой деп қуандым да. Мен енді түсінбей отырмын, шыны керек. Біздің шоу бизнестағы Қарақат пен Қыдырәліде жүр көп қой жұптар, Анна ханым өзіңіз білесіз. Иә, иә. Соған неге бұл жерде тек қана Мерейге айтайын деген қызғаныш қана ма? Тек қызғаны. Сен ойлайсың ба, если басқа салада жүрсе, онда ер азаматтардың көздері түспейді деп ойлайсың ба сонда? Басқа. Ол тек қана ол ғана емес қой. Ол мен үйде жалғыз ұлмын. Олдан біреумін. Менің ата-анамның алдында қызмет еткенін қалаймын. Өйткені мен жарайды, мен ата-анамнан бөлек тұрсам, жарайды, ол кезде болар меді.
деген сұрақ. Сонда мен түсінген бойынша Наргиз үйде отыру керек қой, басқа жұмыста да? Мен оны үйде тек қана отырсын деп не істеп жатқан жоқпын. Таңнан кешке дейінгі уақытқа дейінгі жұмысы болса, мен оған қарсы емеспін. Өйткені менің атанам да сондай жұмыс жасайды. Анам жұмыс жасайды мысалы. Мен сол үшін сондай қызға кішкене қалай айтсам, отбасыда қызға жарасымды жұмыс болғанын қалаймын. Менмен бірге жарысып, тойға шығып, там билеп, түнде жүріп деген нәрсеге мен өзім соны құптамаймын. Болашақта сенің ойың өзгеруі мүмкін бе? Жоқ. Категорически. Ерасыл. Мына жерде мен қуанып отырмын негізі, Мерейдің айтқан сөздерін бәріне андай жүрегіме жетіп отыр айтқан сөздерін бәрі. Білмеймін, мына жерде Бота айтып отыр ғой, не керек деймін де мысалы деген Мерей айтып отыр, өзі қарсымын негізі, керек емес. Тойда біріншіден жүрген деген ол мысалы билесін, ән айтсын, ол көпшілік жүрген жер, көпшілік жүрген жерде адам көп, еркек көп. Ол мысалы ол жерде 10 адам, 20 адам болмайды, 100 адам болады, 100 көп адам да болады. Ей, біріншіден нәпсі деген болады, мысалы любой еркек көрген кезде нәпсі оянуы мүмкін. Нәпсі дегенде ол бір адамдар нәпсіні деген мысалы көп түрі бар нәпсіні, ол бәрі деген бірақ қалыпта түсінеді. Сосын көз зинасы деген бар негіз деген, көбіне қыздарға қарсы. Мен де өзім бұрында негізі тойға шыққан музыкант болам. Сол кезде мысалы биші қыздар болады, әнші қыздар болады. Енді құр бойдақсын жүргеннен бәрібір ол жерде әнші балалардың өзі барып қырындайды, бірге сөйлескісі келеді, номерін сұрайды, сондай жағдай болады. Сондай жағдай болмау үшін Мерей айтып отыр осы жерде, өзі көргеннен кейін сондайдың бәрін категорически қарсымын деп. Анахан, жалпы былай ғой, бәрі ойлайды бишілер болсын, әнші қыздар болсын, бір жүрген жеңіл жүрісті қыздар деп ойлайды. Жалпы олай емес, қазір айтып отыр жаңағы номер сұрайды, болмаса қырындайды, әр адамның өзінің басы бар. Өз өзіне жауап береді. Мысалы мен ол жерде билемеймін, мен өзім руководство жасаймын, оқта биші қыздарымды шығарамын. Мен әр қызға өзім жауаптымын ол кезде. Әр кімнің ата-анасынан сұрап аламын, қолхат алып, сөйтіп қыздарды алып шығатынмын мен. Сосын өзім қыздарды жеке-жеке үйлеріне шығарып салатынмын. Қазір сен айтып отырсың, ол қызды келеді, әнші жігіттер келеді, болмаса номер алады, бүйтеді, сөйтеді деп. Кешіріңіз, кешіріңіз. Неге жынданып отырсыз? Жоқ, сонда көрсетіп тұр ғой қазір. Жоқ, сізге ол тұрғыдан айтып отқан жоқ қой. Маған бәрі қандай тұрғыда. Мына жерде мен қосып кетейінші. Иә, ашуланып шығып отыр. Мен айтқан жоқпын. Бұл жерде мен қыздарды туралы айтқан жоқпын. Мен еркектер деп айтып тұрмын. Олар қырындайды, ырбындайды. Мысалы любой еркектің нәпсі оянып кетеді ондай кезде деген. Қызды көрген кезде мысалы әдемі қыз көріп тұрса, мен де мысалы әдемі қыз көрсем, танысып көргім келеді, сөйлесіп білісіп көргім келеді, болашақта жақсы болып кететін шығар деп. Сондай еркектер болғаннан кейін мен айтып отырмын, керек емес деп. Бұл жерде өйтіп жынданып, керек емес, хорошо. Жоқ, мүмкін сіз тойда жүргеннен кейін бар ғой, біреу сыртыңыздан көреді, ұнатып қалады. Былайша айтқанда сіз номеріңізді бермейсіз, алады да әдейі барып Мерейге сенің келіншегің бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр деп, ол да ұрыс керіс болуы мүмкін да. Мәселе сіздің дұрыс жүргеніңіз, дұрыс жүрмегеніңізде емес, жеңіл жүрісті қыздар деп айтып жатқан жоқпыз. Өнердегі әртүрлі адамдардың ойы бар да, кейін үйге қайтып келесіз де Мерей айтады, маған біреу бүйтіп айтыпты, бүйтіп суретке түсіріп алыпты дегендей ғой. Енді әртүрлі жағдай болады. Мәселе ода емес, басқаша ойлап қалмаңыз. Қазір бізді көріп отырған көрермен, әнші, биші қыздар айтып қалуы мүмкін, сіздер не айтып жатсыздар деп. Ол енді адам баласына байланысты, әркімнің жүрісі өзі біледі ғой, бірақ әр түрлі жағдайлар болуы мүмкін семья кезде. Жігіт пен қыз енді әрине. Сәкен? Негізі, наяқта Мерейді штирлиц деп айтқым келіп тұр. Негізі, Наргизге сыйлықтар келіп отыр ғой. Сол кезде енді мен кезінде Наргизге үміткер болдым, енді логично да, мен жіберді ма деген ой да. Сол кезде қатысушылар да маған прикол ұстайды да, сен жібердің ба, сен жібердің ба, айтсайшы, айтсайшы деп. И гримеркада да Мерей келеді да маған, Сәкен сен жібердің ғой, айтсайшы, айтсайшы депші. Сөйтсе сонда өзі болып шықты да Мерей деймін да, соны штирлиц деп айтып отқаным ғой енді. Енді бұл жерде мен Мерей бауырымды қолдағым келіп тұр, бағанағы өнер жолына қыз баласын деген сияқты бағана оны айтудың қажеті жоқ. Ерасыл бауырым барлығын айтып жатады ғой, барлығын толығымен келісемін. Бірақ бұл жерде бір мен айтқым келгені, екеуін де өнер саладасыңдар да мысалы Мерей да, и екеуін керісінше бір бренд құрып, керісінше бір өздерін бірдеңке бір шығарып деген сияқты постоянно жанында да мысалы бағанағы сияқты әңгімелерге уже болмайды да, өйткені өзің жүрсің. Сол мен ойым жалпы. Сөйтсеңдер керемет болушы еді деген ойда менде. Жақсы, Алтынай, сіздің пікіріңізді естігім келеді. Қалай қарайсыз, не дейсіз? Мен
сұрақ қойын деген негізіне Мерейге. Жаңағы үміткер келді ғой, ботаға сол айтты ғой, ас үйге араласпаймын деп үйге келген кезде. Сізді кімге тойға шықпау керек деп шектеулер қойып жатсыз, я? Мен біздің қазақта менталитетінде нандай ғой, қыз бала үй шаруасын істеу керек, келін бала қарау керек, ата-анаға қызмет ету керек дейді. Ол дұрыс әрине. Бірақ әйел адам күнде бір сол тіршілікті қайталай берсе, шаршайды, шаршағаннан кейін ашуланады, баласынан өш алады, күйеуінен өш алады, я? Соның алдын алып, қамқорлық жасау мақсатында сіз мысалы Наргизге болашақта аптаның бір күнін Наргизден барып құрбыларымен демалып кел, мен үй шаруасын пылесостай салайын, ыдыс жуа салайын, тамақ істей салайын дегенге қалай қарайсыз? Ол қамқорлық ретінде. Ал әлде еркек адамның ас үйге араласуына қарсысыз ба? Мен өз басым, өз басым тамаққа вообще жоқпын. Жоқ, ыдыс жуа салу мен тамақ істей алмаймын, мен үйдің тірлігін вообще істемеймін. Мен үйдің тірлігіне бала кезден араласқан емес, мен мусор төге аламын. Болды. Хотя мусор. Мен таныстарым бар да, күйеуі мысалы, әйеліне былай айтады да, мен бала менікі, ортақ бала менікі, тамақ ішіп жатқан ыдыстар менікі дейді да, біргеміз ғой, сен демала тұр, жай жуа салайын деп қамқорлықтан атады да, сонда әйел мен еркектің арасындағы мейірімдік, махаббаттық бір үлкейе түседі деп ойлаймын да, тату болады сондай отбасылар деп ойлаймын да, сол мақсатта сұрап жатқаным ғой. Ол күнде ыдыс жу деген емес, бір аптасына бір рет, айына бір рет сондай қамқорлық таныта аласыз ба деп сұрағым келген. Ондай қамқорлықты мен қарындастарым көмектеседі. Анахан, еркектердің барлығы қазір әлеуметтік желіде бір сағат, екі сағат біреудің фотосын, видеосына лайк басып отыр ғой, соның орнына әйелдеріне көмектесе салса несі кетеді? Жақсы, Алтынай, түсінікті сіздің ойыңыз, пікіріңіз. Бірақ енді бізде ортада Мерей мен Наргиза, жаңағы өнер саласы деп айтып жатырмыз. Мерей түбегейлі қарсы екен Наргизаның тойда жүруіне. Енді ол айтқан талабы, шарты қаншалықты әсер етеді екен Наргизаның шешіміне? Қазір білетін боласыздар, жарнамадан кейін бізбен бірге болыңыздар. Эфирде «Бір болайық» жобасы, біз жалғастырамыз. Әңгімеміз күшті басталып жатыр еді негізі. Анасымен таныстым, сіңілісімен таныстым деп жатыр еді Мерей. Бірақ енді бір шарты бар екен, Наргизаға қоятын тойға шығуына түбегейлі қарсымын дейді. Енді мына жерде пікірталас болып кетті жарнамаға дейін. Біреулер қолдап жатыр, дұрыс дейді. Біреулер айтады, керісінше жоқ дейді, барғаны дұрыс. Або, сіздің ой пікіріңізді білгім келеді. Қай жақты жақтайсыз? Мен Мерейді жақтаймын. Өйткені қыз баласы ол өнерде деген дұрыс емес менің ойымша. Маған айтып жатыр ғой, Ерасыл бауырым да айтып кетті. Қыз баласы кінәлі деп атқан жоқ. Қыз баласын кінәлі деп атқан жоқ ол жерде. Еркектерді кінәлі батыр да, қыз баласы билейді, өлең айтады. Ар жақта 500 адам, 400 адам, 300 адам отырады. Жартысынан көбісі ішіп алады. Қыз балаға қарайды. Қыз балаға жай ғана қарамайды. Басқаша оймен уже нәпс кетеді. По-любому, ішіп алған еркекте бірінші қыз балаға жайдан жай ұнатып қарамайды. Ойында арам оймен қарайды. Сол жағынан мен қыз баласын ол тойда жүрген, сахнада жүргеніне қарсымын. Сонда сіз Наргизаға қандай кеңес бересіз? Наргизаға үйде отырсын. Мерей ақша топ келеді, соны әдемілеп жаратсын. Жақсы, әйелдер. Айтасыздар барлықтарыңыз, асықпаңыздар. Микрофонды енді бере салыңыз. Мерей, брат. Принцип. Айтсын, айтсын енді, тыңдайық. Важныйыңды көрсетіп аттың ғой, жаңағы подаркалар. Мен лично өз ойым, екеулерің үйлену керексіңдер. Бірақ мына екеулерің бірге жаңағы өнер жолында жүріп жатсыңдар ғой, бірақ мен өз көзқарасым, брат, если Наргиз өнер жолын қуалап кететін болса, брат, мен ойлаймын, бұл қыз қатты өсет және ол жерден ақша сенен көп табады деп ойлаймын. Және, иә, бұл жерде өмірде бәрі не случайно дейді ғой негізі. Случайность, не случайность, негізі жаңағы Сәкен айтып отқан мен негізі қолдаймын, брат, мынау сенің жанып тұрған жұлдызың деп айтсам болады негізі ше, брат. Сол жұлдыз жіберіп алма, брат, және жаңағы айтып отыр ғой, енді бизнес бірге ашып, бірнесе жасап, бірге қосылып жасасаңдар, вообще это екі адамның, және екі адамның энергиясы қосылған кезде из этого выйдет что-то большое, нечто, брат. Енді Мерей өзі де пікірін айтатын шығар, қалай қарайсыз? Жаңағы бренд деп жатсыздар ғой, бұндай отбасылы брендтер уже миллион бар да. Қызық емес та бұл уже. Бір сөзбен айтқанда қазір айтып кетейін. Мен өзім айтып отырмын ғой, бұл кісіге мен вообще қарсы емеспін жұмыс істеуге. Өнер жолында ғана мен қарсымын. Болды, басқа жұмыстан базар
базарда істейді ма, или там бренд өздерінің несін аша ма, бутигін аша ма, или не істейді. Басқа да жұмыстар көп қой қыздар істейтін, неше түрлі заттар бар. Сіздер көбірек табу мүмкін деп айтып жатыр. Мен тапса мен қуанамын. Мен қуанамын. Ол мәселе неде емес, ол ақшада емес. Мәселе қыз баласы өзінің жақсы көретін жұмысымен айналысса болды. Бірақ өнер жолына емес. Одан басқа. Қосарыңыз бар ма? Мақұл, брат, жаңа айтып отқан сен негізі дұрыс жарайды дегенше, сен мында еркек болып жаңа өзің нұсқаң неңді айтып отсың деп жарайды. Наргиз сенің сөзіңді қабыл алды, мақұл. Барды жарайды бір жұмысқа мұғалім болып барды дегенше, бұны жаңа айтып отыр ғой енді. Бала кезімнен келатқан менің арманым деп. Ол қандай жұмыс жасаса да, оның жүрегі сол жаңағы өнерге қарай тартып тұрады да, брат. Сен білесің ғой жаңа өзің предназначениең дейді ғой, негізі өмірде бәріміз сол өзіміздің предназначениемізді іздейміз. Қара енді бұл қыз жаңағын жасап жүретті, естесе өз жаңағы жасағын келген затын жасамасаң, постоянно бақытсыз болып жүресің. Оны сен келісесің ба менімен? Жоқ, бұл жерде біз енді әлі отбасы болған жоқпыз ғой. Бір ма? Мен бұл кісіге айтып жатырмын, бұл талабымды қабыл аласың ба деп отырмын. Бұны мүмкін біз жалғастырып жатсақ, екеуміз отырып шешетін шығармыз мүмкін. Бірақ категорически болмайды, брат. Мен бұлдан қайтпаймын. Бұл менің өзімнің қатып қалған талабым болды. Принцип саған, брат, мен саған айтайын. Жақсы, або, кезек берейік. Кезек пен кезек, сіздер көпсіздер. Сондықтан, иә. Қазір сіздерге де кезек келіп жетеді. Або. Қазір айтып жатыр ғой, бұл қыздың жұлдызы жанып кетуі мүмкін. Сенен де көп ақша табуы мүмкін деп. Сонда менен көп ақша табады екен деп, сахнаға барып тастай сол керек болды. Сонда ақша үшін өнерге, сол кезгеден принцип, өзің айтпақшы, принцип барды, қыз баланы өнерге шығармаймын деген принцип болып кетті. Сонда жұлдызы жанып тұр деген ақшасы бар екен деп өзің принципін кешу керек па? Сен айтпақшы. Сен арғы жағын естідің ба? Естіген жоқ. Сен жанып тұрған жұлдызың деп жалғастырдым оны. Бұл жұлдызды ұстап алды және бірге өстеп отырмын. Сен тыңдадың ба оны? Ол міне енді мен түсініп отырмын. Ол сен айтып отқан әңгімеңді түсініп отырмын. Мен оны қолдап та отырмын бір жағынан. Бірақ өнер жолында емес. Вот красавчик. Жақсы жігіттер, кезек пен кезек сөйлейікші, экспо. Енді ана ханым жаңа естіп отырсың, абу сен не шайған әңгіме айтып отырсың? Мен саған айтайын досым, сен жаңа қазақтың қызына не сөйлеп отырсың? Өзіңше болып сынды қайрама, тыныш отыр. Енді сұрақ қояйыншы. Мерей мысал ретінде қараңдар. Мерей, бұл қыз енді кішкентай кезінен, братан, мен саған айтайын, өнерге жақын адам. Мен ойымша бұдан әдемі актриса, әнші шығады. Тойға шықпаса да мысалы Дина Төлешова Қазақстанның атынан Америка, орыстан мысалы күшті әндер айтып жатыр. Кім бар? Димаш Құдайберген кезінде ешкім не істемегенде Қытайға барып шуатқан қазақ елін көрсетіп жатыр. Мен ойымша ода тоже ертең бір мықты әнші шығады. Мақпал Сабекова сияқты ертең қазақтың тілімен Қазақстанды басқа елге дамытып, мысалы ертең сен оған продюсер болып кету мүмкінсің, менеджер болып кетесің. Е, дауыс болмаса, братан, сен үйрете аласың. Менің ойымша, братан, керек емес оған қою, сен болмайсың, әнге шықпайсың. Менің ойымша, сен поддержка беріп, кішкене алға ұмтылып, мынау әңгімесін тыңдамау керек, братан. Мен саған сенемін, что сен оны ертең Құдайға шүкір көтеріп жоғарғы барлық әлемге танытасың. Біз де қуанамыз, біз де бір отбасынан шыққан деп. Менің ойымша бұл қыздан ертең 100% әнші шығады. Мерей? Жарайды, әнші шықсын, не болсын, мен түсініп отырмын. Бірақ ол бірінші өзін отбасын бағындырып алсын. Бірінші шыңына жеткізіп алсын. Отбасымен ол әлем, ана деген әлем тербейді дейді ғой. Ол кісі отбасын тербесін бірінші. Болды. Одан артық бұл кісілерге ештеңе қажет жоқ. Братан, қарасай, братан. Иә, түсінем, енді келісем. Сен жақсы айтып отырсың, сөзімен келісіп отырсың. Но бір принциптары бар, мысалы, анау айтқандай, ол керек емес, братан. Принцип қою. Ой, ана бола алады. Ертең тамағын пісіріпеді, бәрін күтеді. Ну, білесің ба, братан, ертең отырады да оған скучно болады. Жұмыс істегенге барады, офиста отырады енді. Ішінде, мысалы, менде әнші болғым келеді, да? Мен ішімде бар. Кішкентай кезімде мен андай как дригация ететін едім, шығатын едім, конкурстарға қатысатын едім, Жүгі Сұлтан и так далее. Әне айтатын едім, ну, мен ішінде әнші бар. Бұл енді қыз айтайын ертең да шыдай алмайды, братан. Мен ол ән айтқысы келеді, тойға шыққысы келеді. Мен айтайын, братан, просто сен тыңдасаңшы мені, бұл қыздың ішіне ұрт тұр, мен актриса или әнші боламын деп. Жақсы, экспо, рахмет. Або, не дейсіз, қосарыңыз бар ма? Қазір экспоның айтып отқан сөзі ше, ол айтады, экспоға айтатын сөз емес негізінде.
Бұландай сөз бар ғой, қазақтың жігіттері қандай, арыстандай деген сөз бар ғой, бірақ онда арыстан жігіт айтса, жарастың сен мысық боп ондай әңгіме айтпай қоймаған. Қазанбай, сен арыстан дейтінде қазақтың қызына не деп отырсың жаңа, тілің қыштып адамның. Қанаш, жігіттер олай жеке басқа тиіспейміз, сөздерді, артық сөздерді айтпаймыз. Сен арыстан демей-ақ қой, сен мен жақта отыр ол. Біздің талқылап жатқан тақырыбымыз басқа. 45-ші жазымды жіберем. Экспо. Болды, мен сізге сөз кезегін бердім бе, қоя салыңдаршы. Басыламыз. Осы жерде пікір талас болады. Або, ақылды жігітсіз ғой, қоя салыңыз. Айтты ма, иә дейсіз. Айтарыңыз болса, сосын... Тыныш, экспо. Отырамыз. Сен жаңа қазақтыңызда не деп отырсың, не тісің шайырып. Экспо. Шапалямнан тұрмайсың сен. Так, шығасыздар қазір, екеулеріңізде. Жоқ, ережені бұзатын болсаңыздар, экспо ренжімеңіз. Сіз бүгін эфирден де, жобадан да шығып қалуыңыз мүмкін. Сондықтан мен сіздерге сөз кезегін берген кезде ғана сөйлейсіздер, жарай ма? Мен айттым ғой, жеке басқа тиіспейміз. Мына жерде біз басқа тақырып талқылап жатырмыз ғой. Сосын сөз бермедіңдер деп ренжисіңдер де, мәжде отырып алып. Маржан. Бағанан бері Наргизаның орнына шешіп отырсыздар. Наргизаның өзінен сұрайықшы. Егер саған ертең мерей жоқ, осы әншілігіңді қоясың, отбасы боласың, ата-анама қарайсың, бала туасың, жалпы үй шаруасымен ғана айналысасың десе, ары қарай соған келісесің бе? Отбасына әншілікті қойып, жалпы өнер жолын қойып, отбасы болуға. Немесе, егер сен оған келіспейтін болсаң, қазірден бастап қою керек деп ойлаймын жалпы. Осы жерден сразу келісіп алған дұрыс. Я мен саған қараймын, отбасыңа қараймын, жоқ бұл болмайды, мен ары қарай өскім келеді, мен дамығым келеді болды. Потому что Мерей категорически жоқ деп отыр. Болды ма? Мен айтпаймын, что ойбай отбасыма қарамаймын, мен бала бақпаймын, мен үйдің шаруасына кіріспеймін, мен оның бәрін істеймін. Өнерге де үлгеруге де болады. Үйде отырып ақ, Маржан, енді қарап тыңдашы, мен сұрақ қойдыңыз, жауап берсін, иә? Сен сұрағыңа толықты жауап берейін. Мен сыртқа шықпасам да, мысалға той жүргізбей ақ қояйын. Мен жай биші қыздарым бар, мен тобым бар. Үйде отырып ақ, мен онымен жұмыс істей аламын. Алыста үйде өзім тірлігім жасай беремін. Наргиза, былай жасайықшы, өздеріңіз бәрібір ақылдасатын, кеңесетін. Қазір ақ, я десе я, жоқ десе жоқ деп екі жаққа кететін нәрсе емес қой. Бір-бірлеріңізді ұнатып отырсыздар осы жерде. Әлі отбасы болуға қаншама қадамдар жасау керек. Қазір енді мен сізге үйленуге ұсыныс жасап жатқан жоқ қой. Мысалы, ертең бала туып бер, бәрін таста деп жатқан жоқ. Таныстықты жалғастырыңыз келе ме? Ары қарай мүмкін тағы сөйлесіп көрерсіздер. Мен мән-жайдың бәрін түсіндіремін ғой. Иә, енді әрине. Қазірақ болды, маған Мерейдің сөзі жаққан жоқ, кеттім біттім демейсіз ғой енді, сізде ұнатып отырсыз. Кішкене түсіністікпен қарап, ашуланбай, Наргиза. Таныстық жалғаса ма? Жалғасады, күліп айтсаңызшы. Ол мәселе шешіледі, Наргиза, уайымдамаңыз, өзара шешесіздер ғой, жақсы көретін адамдар бір-бірлеріне әйтеуір бір амалын табады. Сондықтан Мерейді өз орнына шығарып салайық. Рахмет, үлкен.